Senin sınır okusunları sabahımızı basa, acil indi bir rahat olduk arasıra. 600 sigrin çizip, onluk bölüşü gün okup, ona jay bölüşek nemesi arala san türünde yazınsa. 0 bütün 100'den 33, biz de 100'den 33 deyip yazamız. Kelesi, ikincisi, 0 bütün 186, 186 deyip yazamız. Yine 186 men 1000 kıskarat. 2'ye bölüm. Sonra 1000'de 2'ye bölsük 500. 186'nı 2'ye bölsük 93. Kelesi üçüncüsü. 0 bütün 10.000'dan 9345. Tem bolada. 10.000'dan 9345. Şimdi 2'ye kısartamız. 2'ye de 5'te bölütün olsak. Onda 2000'dan 9345'te 5'ke bölütün olsak. 1800. 69 болады. Келесі 4-сінде 0 бүтін 100-ден 7, оны біз 100-ден 7 деп жазамыз. 5-сі 0 бүтін 1000-нан 22, біз 1000-нан 22 деп жазамыз. Қысқартамыз, 22 мен 1000-ді 2-ге де 2-ге бөлсек 500-ден 11 болады. Келесі 6-сі 0 бүтін 1000-нан 1. Yani biz 1000'dan 1 deyip yazamız. 7-ncisi 0 bütün 1000'dan 304 tem boladı. 1000'dan 304 kısartamız. 2 öne de 8 bölük. 1000'de 8'ge bölsek 125. 304'de 8'ge bölsek 38. Şimdi 8-ncisi 0 bütün 1000'dan 22. Bu 5-ncisi ben oksaydı. Yani 1 deyip. Sonra 1000'dan 22 deyip yazamız. Onda 500'den 11. Sonra 9'uncu sep 0 bütün 100.000'dan 804'te biz 100.000'dan 804 deyip yazatma olamız. Yine onu kısartamız. 804 jene de 100.000'ı kısartatma olsak 4'ke kısartak. Sonra o 100.000'den 25.000 kaladı. Al 804'ten 4'te bölütün olsak 201 boladı. Kelesi 609'un çesepti arasıra. Birincisinde 10'luk bölüşegin aralas san türünde yazınızda. 5 bütün 10'dan 3. Biz 5 bütün 10'dan 3 deyip yazalımız. Ekincisi 0 bütün 100'den 7. Tem boladı 100'den 7. Üçüncisi 15 bütün 9. Onu biz 15 bütün 10'dan 9 deyip yazalımız. 4-ncisi 101 bütün 100'den 1. Bizde 101 bütün 100'den 1. 5-ncisi 237 bütün 1000'dan 71. 237 bütün 1000'dan 71. 6-ncisi 89 bütün 1000'dan 5. 89 bütün 1000'dan 5 deyip yazamız. Yani 1000 men 5 kısarat, sonra 89 bütün 200'den 1. 7-ncisi 18 bütün 10.000'dan 404, sonra 18 bütün 10.000'dan 404. 404 ben 10.000'da kısartamız. Sonra 4'ke bölük 18 bütün 404'te 4'ke bölsek 101. 10.000'da 4'ke bölgetim olsa 2500. Kelesi 8-ncisi 901 bütün 10.000'dan 901. 901 bütün 10.000'dan 901. Sonra 9-ncı sep 1000 bütün 10.000'dan 1. Onu biz 1000 bütün 10.000'dan 1 deyip yazatma olamız. Kelesi 610-ncı sep 1-ncisi dürüst teñdikti körsetindir. 0 bütün 81 teñ 100'den 81 teñdigi dürüst ekenini däldeymiz. 0 bütün 81'de biz 100'den 81 deyip yazamız. Onda 100'den 81 teñ boladı. 100'den 81 teñdik dürüst. Ekincisi 1 bütün 10 1 bütün 1000'dan 13 teñ boladı. 1 bütün 100'den 13. Al 1 bütün 1000'dan 13'tü biz 1 bütün 1000'dan 13 deyip yazamız. 1 bütün 1000'dan 13
Және де 1/100 13 екеуі тең емес. Онда екінші теңдеу дұрыс емес. Үшіншісі 16/29 тең 16/29. 16/29 тең болады бізде 16/29 деп жазылады. Онда 16/29 тең болады 16/29. Төртіншісі 200/1257 тең болады 200/1257. Сонда 200/257-ні жазатын болсақ 200/1257. Сонда 200/1257 тең болады 200/1257-ге. Теңдік дұрыс. Сонда бізде біріншісі және 1, 3, 4 теңдіктері дұрыс. Келесі B деңгейіндегі есептерді қарастырамыз. 611-ші есеп. Осы ондық бөлшегін жай бөлшек түрінде жазып, қысқартуды орындаңдар. Біріншісі 0/1398. Оны біз 1398 деп жазатын боламыз. Оны біз екеуіне де 2-ге бөлеміз. 1002-ге бөлсек 500. 398-ге 2-ні бөлетін болсақ 199. Келесі екіншісі 0/26. Біз 100-ден 26 деп жазатын боламыз. Сонда 26 мен 100-ді қысқартатын болсақ 50-ден 13 болады. Келесі үшіншісі 0/1375 тең болады 1375. Оны қысқартамыз, яғни екеуіне де 125-ті бөлеміз, сонда 8-ден 3 болады. Келесі төртіншісі 0/10056. Оны біз 10056 деп жазамыз. Қысқартайық. Қысқартқанда біз 4-ке бөлеміз. 4-ке бөлетін болсақ 2500 және де 14 болады. Келесі 611-ші есеп. 612-ші есеп. Біріншісі ондық бөлшегін аралас санға айналдырып, бөлшек бөлігін қысқартыңдар. 27/16, оны біз 27/100-ден 16 қысқартамыз. 4-ті бөлетін болсақ 27/25-тен 4 болады. Келесі екіншісі 61/1094 тең болады 61/1094. 94 пен 1000 қысқарады. Сонда 61/500-ден 47. Келесі үшіншісі 103/908 тең болады 103/1908. Енді 1000 мен 908 қысқарады. Сонда 103/250-ден 227 қалады. Соңғы төртіншісі 378/378 тең болады 378/1378. 378 мен 1000 қысқарады. Сонда 378/500-ден 189. Келесі 613-ші есеп. 5/6, 5/18, 5/61 және де 5/181 ондық бөлшектерін жай бөлшектер түрінде жазыңыздар. Шыққан жай бөлшектерді кем өрретіме орналастырыңыздар. 5/6-ны біз 5/10-6 деп жазаламыз. Келесі 5/18 бізде 5/10-6-ны қысқартайық, сонда 5/5-тен 3 қалады. Келесі 5/18-ді біз 5/100-ден 18 деп жазамыз. 18 бен 100 қысқарады, сонда 5/50-ден 9. Келесі 5/61 бізде 5/100-ден 61 деп жазатын боламыз. Сосын келесі 5/1181-ді біз 5/1181 деп жазамыз. Енді 181 мен 1000 қысқармайды, солай қалады. Ал біз кем өретімен жазатын болсақ, онда 6-мен ортақ бөлімге келтіру керек. Біз ортақ бөлімді 1000 деп алайық. Онда бізде 5/1610, 5/1180,
Biz bütün mıngnan 600 kim üretmeye bolsa onda en basında bize en ülken san turu gerek. Bütün sanları bir deyip olsa onda biz alımındağı sandı sastıramız. En ülkeni yani bize 5 bütün mıngnan 610 susun barıp 5 bütün mıngnan 600 susun 5 bütün mıngnan 181 181 şöyle de 5 bütün mıngnan 180 yani bize cevabımız sonda en basına bize 5 bütün 100'den 61 bolat. Kelesi 5 bütün 5'den 3. Susun 5 bütün 1000'dan 181. En sonundağısı bize 50'den 9 bolat. Kelesi S dengindegi esepterini karastırımız 614'ün cesir. 23 bütün 25 және де 23 бүтін 125 ондық бөлшектерін жай бөлшек түрінде жазыңдар. Шыққан жай бөлшектеріне қосындысын, айырымын, көбейтіндісін және бөлінісін табыңдар және оларды өсу ретімен орналастырыңыздар. Алдымен жай бөлшек айландырып алайық. 23 бүтін 25 бізде тең болады. 23 бүтін 100-ден 25 оны қысқартамыз. Сонда 23-ден 23 бүтін 4-ден 1 болады. Келесі 3 bütün 125'te aynaldıratın olsa bize 23 bütün 1000'dan 125 onu kıskartamız. Sonra 23 bütün 8'den 1. Yine 2 onu kosunusu ne istiyor alıp girip biz. Birincisi kosunusu. Kosunusu. Yani 23 bütün 4'den 1'e kosamız 23 bütün 8'den 1'e. Ortak bölümü geldirelimiz. Ortak bölümü 8. 8'de 4'e bölsek 2. 8'de 8'e bölsek 1. Sonda 23 bütün 8'den 2 kosulgan 23 bütün 8'den 1. Onda bizde 46 bütün 8'den 3. Al ayırması ayırımı bizde 23 bütün 4'den 1'den azaytamız 23 bütün 8'den 1'ge. Yani biz 23 bütün 8'den 2'den azaytamız 23 bütün 8'den 1. Sonda kalada 8'den 1. Bütün sami bütün sani azaytılıp kette. Yani köbeytindisi. Көбейтінді 23 бүтін 4-ден 1 көбейтілген 23 бүтін 8-ден 1. Жай бөлшек айландырақ 4-ден 23-ке 4-ті көбейтсек 92, 92-ке 1-ді қосақ 93 көбейтеміз. 8-ден 23-ке 8-ді көбейтетін болсақ 184, оған 1-ді қосақ 185. Енді 2-ні көбейтеміз, көбейткенде бізде 32-ден 93'ке 185'ті көбейтетін болсақ 17205 болады. Аралас саны ретінде келтіретін болсақ 537 бүтін 32'ден 21 болады. Ал бөлімі, бөліндісі, дісі 23 бүтін 4'ден 1'ге бөлеміз 23 бүтін 8'ден 1. Яғни біз 4'ден 93'ті бөлеміз 8'ден 185'ке. Бөлу кезінде бөлудің артында тұрған бөлшек орын ауысады, яғни 185-ден 8-ге ауысады. Ал 8 бен 4 қысқарады, 4-тен 1 қалады, 8-де 2 қалады. Сонда бізде қалады 185-тен 93-ке 2-ні бөлсек 186, онда 1 бүтін 185-тен 1 болады. Келесі 615-ші есепті қарастырайық. 615-ші есепте бізде бірлік кесіндісінің ұзындығы 2 см болатын координаталық сәулені салындар, оның бойынан A2, B4, C7 нүктелерін белгілендер деп беріп тұр. Ал біз 0-ден 1-ге дейін 2 см деп алдық. Енді бізде A2, яғни 2-ші санды табамыз, соның үстіне A деп жазамыз. Келесі B4, 4-те B. Сосын С бізде 7. С 7.
Келесі 616 есеп. Кескінделген координаталық сәуленің бірлік кесіндісін белгілеңдер. Біріншісінде 0-ден 3-ке дейінгі аралық санын шығарып, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Онда біз 15-ті бөлеміз 3-ке, сонда 5 бөлік болады. Онда 5 бөлік бізде 1 сан болады. 1, 2, 3, 4, 5, бұл 1. 1, 2, 3, 4, 5, 2. Сосын 1, 2, 3, 4, 5, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 5 болады. Келесі 0-ден 7-ге дейінгі аралық санап шығамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 бөлік 0-ден 7-ге дейін, оны бөлеміз 7-ге, сонда 3 бөлікте 1 бірлік кесінді бар. Яғни 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 5, 1, 2, 3, 6, 1, 2, 3, 7, 1, 2, 3, 8. Ал келесі, үшіншісінде 0-ден 4-ке дейінгі аралықты санап шығамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16-ны бөлеміз 4-ке, сонда 4 бөлік болады. 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4, 2, 1, 2, 3, 4, 3, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 6, 1, 2, 3, 4, 7, 1, 2, 3, 4, 8. Келесі 0-ден 6-ға дейінгі аралық санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18-ді бөлеміз 6-ға, тең болады 3 бөлік. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 5, 1, 2, 3, 6, 1, 2, 3, 7, 1, 2, 3, 8, 1, 2, 3, 9, 1, 2, 3, 10, 10. Енді келесі соңғысында 0-ден 9-ға дейінгі аралықты санап шығайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18-ді бөлеміз 9-ға, тең болады 2 бөлік. 2 бөлікте 1 сан. 1, 2, 1, 1, 2, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Келесі 617 есеп, 50-ші суреттегі А, Б, С, Д, Е нүктелерінің координаталарын табыңдар. Келесі біріншісінде 0-ден 100-ге дейін қанша аралық бар екен санайық? 1, 2, 3, 4, 5. Онда 100-ді бөлеміз 5-ге, тең болады 20, онда 1 аралық 20 болады. Онда 120, 140, 160, 180, 200, 210, 220, 240, 260, 280, 280, 300, 320, 340, 360, 380. Келесі екіншісінде 180-ге дейінгі санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 бөліп, 180-нен 6-ға бөлеміз, сонда 30, 1 аралық 30 болады, онда 30, 60, 90, 120. Келесі 210.
240, 270. C bize 450 bulat. D bize 510. Y bize 690. Kilisinden 0'den 300'e den sanak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonra 300'den bölümüz 6'a. Tem buladı 5, 50 yani. 1 aralık 50 bulat. Sonra A bize 50. B 300 bolsa C 450. D bize 800. Y 900 bolat. Kilisinden 0'den 100'e den sanak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 100'ü 10'a bölümüz. Sonda 10 bulat. Onda A bizde 10. B bizde 50. S 80. D 100. Y bizde 160 bulat. Kilesi 0'den 45'e den 3 bölümden. Onda 45'de 3'e bölümüz. Sonda 15. A 45 bolsa B 90, C bize 180, D 270, Y bize 310 болады. Ой, 330. Оқушылар, сабағымыз осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.